Бүгін орталық сайлау комиссиясының мүшелері сенат депутаттары сайлауының қорытындысын жариялады. Сонымен жоғарғы палатаның 16 депутаты анықталды. Олардың қатарында қазір осы қызметті атқарып жүрген 4 сенатор мен Нұр Отан партиясының өкілдері, облыс әкімдерінің орынбасарлары бар. Айта кетейік, парламент сенатында 47 орын бар. Оның 15-ін президент тағайындаса, қалғанына халық сайлаған мәслихат депутаттары таңдау жасайды. Биылғы сайлауда үміткерлерге еліміздің облыстық, қалалық және аудандық деңгейдегі 3242 мәслихат депутаты дауыс берді. Олар бұдан бұрын өзінің сессияларында әр облыс және Астана мен Алматы қаласындағы 89 үміткер арасында іріктеу жүргізіп, 38 кандидатты тіркеді.